Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін бізде 86 сабақ әріпті өрнектер. Сен 1-2 амалды әріпті өрнектер құруды және әріптің берілген мәнінде олардың мәнін табуды үйренесің. Бірінші есеп өрнектер құр және олардың мәнін тап. А. 44 пен 35-ің айырмасын А есе арттыру. Мұндағы А тең 5. 44 пен 35-ті жақша ішіне жазып аламыз. Көбейтеміз Аға тең. Жақша ішінде 44 азайту 35 жақша жабық. Көбейтеміз 5-ке тең 44 пен 35-ті бір-бірінен азайтсақ 9, 9 5-ке көбейтеміз тең 45. 24 пен x-тің бөліндісі. Мұндағы x тең 3-ке дейді. 24 бөлінген x тең 24 бөлеміз. X-тің орнына 3-ті қоямыз тең 8 болады. b. 23 пен 13-тің қосындысы b есе кеміту. Мұндағы b тең 4-ке дейді. 23 пен 13-ті бір-біріне қосып аламыз. Азайту v тең жақша ішінде 23 қосу 13 тең бөлінген 4. v-ның орнына 4 қоямыз тең. 23-ті 13-ке қоссақ 36, 36-ны бөлеміз 4-ке тең 9 болады. v. x-ті 27 мен 3-тің бөлінісіне көбейту. Мұндағы x тең 4-ке дейді. Жақша ішіне 27 бөлу 3 көбейту x тең жақша ішіне 27-ні бөлеміз 3-ке. X-тің орнына 4-ті қойып аламыз тең 27-ні 3-ке бөлсек 9, 9 4-ке көбейтеміз тең 36. Екінші есеп өрнектердің мәнін тауып сәйкестікті анықта. Y бөлінген 8 тең Y-тің орнына 40-ті қоямыз, бөлінген 8 тең 5-ке болады. Жақша ішінде 80 азайту 48 бөлінген v-ның орнына 4-ті қоямыз. 80 жақша ішінде 80-нен азайтамыз 48 бөлінген 4 тең 80-нен 48 азайтсақ 32 бөлінген 4 тең 8-ге болады. S азайту 6 көбейту 2 тең с-ның орнына 90 қойып аламыз. Азайту 6-ны 2-ке көбейтеміз 12. 90-нан 12-ні азайтсақ 78 болады. 30 қосу 9 көбейтеміз А тең 30-ға қосамыз 9-ы көбейтеміз 3-ті. 9-ға 3-ті көбейтсек 27. 30-ға 27-ні қосамыз тең 57 болады. X бөлінген жақша ішінде 22 азайту 19 тең. X-тің орнына 21-ді қойып аламыз. Бөлінген 22-ден 19 азайтамыз. 3 қалады. 21-ді 3-ке бөлсек 7 болады. Үшінші есеп тура теңдіктерді тауып дәптерге көшіріп жаз. V қосамыз 30 тең 30 қосу V. 28 бөлінген X тең X бөлінген 28. Келесі. Төртінші есеп. Мектебімізде ас адамның арқауы тақырыбында сурет көрмесі өтті. Оған 3 сыныптан 12 оқушы қатысты. Әр сыныпта қатысқан оқушы саны бірдей. Көрмеге әр сыныптан неше оқушы қатысты? Бір сыныпта қатысқан оқушы саны белгісіз. Сынып саны 3. 3 сыныптың қатысқан оқушы саны 12. 12-ні 3-ке бөлеміз 4 болады. Әр сыныптан қатысқан оқушы саны 4. Кестені пайдаланып А есебіне бір кер есеп құрастыр және оны шығар. Мектепте ас адамның арқауы тақырыбында сурет көрмесі өтті. Оған бір сыныптан 4 оқушыдан 3 сынып қатысты. Көрмеге неше оқушы қатысты? 4-ті 3-ке көбейтсек 12. Көрмеге 12 оқушы қатысты. Бесінші есеп. Сағаттар қай уақытты көрсетіп тұр? 4 сағат бұрын сағат қай уақытты көрсетеді? Сағат 3-те 4 сағат бұрын 11 еді. Сағат 1:30-да 4 сағат бұрын 9:30 еді. Сағат 12:15-те 4 сағат бұрын 8:15 еді. Алтыншы есеп салыстыр. С қосу жақша ішіне 59 азайту 58. С қосу 1 екеуі тең. Б қосамыз 0, Б қосу 1. В қосылған 1 үлкен. Жетінші есеп. Амалдарды орында. 7 сағат 7 минут азайту 5 сағат 23 минут. Тең 7-тен 5-ті азайтсақ 2 сағат 23 минуттен 7 минутты азайтсақ 16 минут. 3 апта 4 тәулік қосамыз. 2 апта 3 тәулік. 3 аптаға 2 аптаны қоссақ 5 апта 4 тәулікке 3 тәулікті қоссақ 7 тәулік. 8-ші есеп. V-ны 5 есе кеміту. Мұндағы V тең 45-ке. 45-ті 5-ке бөлеміз 9 болады. 54 пен 46-ның қосындысы А есе арттыру. Мұндағы А тең 4-ке. Жақша ішіне 54 қосамыз 46 көбейтеміз Аға тең. Жақша ішіне 54 қосамыз 46 көбейту А-ның орнына 4-ті қоямыз тең 100-ді 4-ке 54-ті 46-ға қоссақ 100 болады. 100-ді 4-ке көбейтеміз тең 400 болады.
9-шы есеп. Б мен А-ның орнына қандай сандарды қойып, төмендегі өрнектердің мәнін табуға болады? Жақша үстінде 100 азайтамыз, Б қосамыз 10 тең 100 азайтамыз, Б-ның орнына 20-ны қоямыз. Жақша жабық, қосылған 10 тең 100-ден 20-ны алсақ 80, 80-ге 10-ды қосамыз 90. Дәл осы есепте В-ның орнына неше түрлі сандарды қойып есептеуге болады. Мысалы үшін 30, 40, 50 деп, немесе 10 деп қойып есептеуге де болады. Жақша ішінде 80 азайту А қосылған 10 тең. Жақша ішінде 80 азайту А-ның орнына 30-ды қойдым. Қосамыз 10 тең. 80 30 азайтсақ 50, 50-ге 10-ды қосамыз тең 60 болады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Каналға жазылуды ұмытпаңыз.